Армстар құрметті көрермендер, эфирде сұхбат. Алаяқтық ерте заманнан бері адамзат баласымен бірге жасап келе жатқан қылмыстардың түрі. Ол қоғамның жағдайына байланысты дамып, түрленіп, жаңа сипатта көрініс беріп келеді. Соған байланысты алаяқтың бүгінгі таңдағы жаңа бір сипаты ақпараттық технологиялардың дамуына байланысты өмірге келген интернет алаяқтық болып отыр. Және оның түрлері күн сайын кең таралып, көбейіп келеді. Осы тақырыпқа орай студиямызға Мадияр Ермегұлы Хариповты шақырған едік. Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаменті криминалдық полиция басқармасының бөлім бастығы полиция майоры келіп отыр. Біз тікелей эфирдеміз, телефонымыз 46 45 16. Тақырыпқа байланысты сұрақтарыңыз болса, хабарласуларыңызға болады. Мадияр Ермегұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді міне айтып жатырмыз ғой, интернет алаяқтық деп. Осы жөнде қазір кеңінен таралып жатыр. Әртүрлі күнде жаңа сипатта күрделеніп жатыр. Осының түрлеріне байланысты қандай әдіс тәсілдері бар, сол жөнінде көрермендерге айта кетсеңіз. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Бүгінгі күні ақпараттық технология үлкен маңызы ие болып отырмыз. Көпшілігіміз өмірімізде қазіргі кезде мобильдік байланыс және интернетсіз елестету қиын. Әрбір енді азаматымыздың қазіргі кезде интернет арқылы азаматтарымыз үйлеріне киім сатып алады, тамақ заказ береді, басқа да үй жайына қандай керек заттарды үйден шықпай-ақ соны өздеріне тапсырыс беріп, көбінесе ол азаматтарға интернет желісіне шығу үшін ғана керек. Олардың ұялы телефон болса және компьютер, ноутбук арқылы өздеріне қандай не керек, соны тапсыра алады өздеріне, басқа да нелеріне. Енді осыны пайдалана отыра алаяқтар қолданып, осылай азаматтарды көбінесе осы сайттар алқы көп алдайды. Иә, көбінесе алдау арбауға түсіп қап жатасың дейсіз ғой, сайт арқылы. Сайттар арқылы, әрбір әртүрлі сайттар арқылы. Енді кең таралған ол хабарлама сайттарлы тауарларға тапсырыс беру және банк қызметкерлерінің жалған қоңырау салып, азаматтарды сол сіздің несие алып жатыр, сіздің есіміңізге, сіздің атыңызға сондайды болдырмау үшін сіз өзіңіздің есептік шоттарыңыздың нөмірін беріңіз, сосын карточкаңыздың жеке нөмірін беріңіз. Сізге қазіргі кезде смс түседі, сол смс түскен нөмірді бізге қайтадан айтып беріңіз. Біз олар интернет алаяқтығын жасамау үшін қазір алдын ала жұмыстарын өткіземіз деп алдайды азаматтарды. Көбінесе көп кісілер сол осындай жағдайда көп алданып қалады. Банктың қызметкері ретінде таныстырады дейсіз ғой. Иә, өздерінің, иә, банк. Енді ондайды болдырмау үшін көбінесе азаматтарға хабарласқанда банк қызметкері ешқашан да ол хабарласпайды. Сізге банктен біреу хабарласып тұрса, сіздің атыңызға міне кредит алды или кредит алайын деп жатыр, тез-тез есеп шотыңызды беріңіз, біз қазір оны болдырмаймыз. Ондай жағдай болғанда азаматтар телефонын өшіріп, бірден банктің орталығына хабарласып, мысалы, маған жанығанда сіздің банкіңізден хабарласты, мысалы, әрбір басқа қандай банк болсын, сол банкке хабарласып, әрбір банктің өзінің сенім телефоны бар ғой, иә, сол жерге хабарласып, осындай жағдай болып жатыр, маған звондады деп мүлдем хабарлауға болады. Және де полиция бөліміне 102 нөміріне хабарласып, осындай жағдай болып жатыр, мен маған банкке звондап, банктің қызметкерлері сондай болдырмау үшін сондай хабарлама түсті деп айтуға болады. Полиция қызметкері әрине банктің орталығына хабарласып, оны болдырмау үшін енді алдын ала жұмыстарын өткізеді. Адамның өзі хабарласып, өзі алдын алған жөн дейсіз ғой. Иә, әрине. Құрметті көрермендер, енді біздің осы
тақырыпқа байланысты түсірілген сюжетімізге зер салайық. Интернет алаяқтық тек біздің елде ғана емес, бүкіл әлемде қарқын алған. Әлеуметтік желілер, жарнамалық сайттар, мессенджерлердегі күдікті сілтемелер, алаяқтардың қоңыраулары күн сайын ақшаны алудың жаңа сценарийлерін ойлап тауып, заманауи технологиялардың барлық әлеуетін белсенді пайдаланады. Өз кезегінде полиция департаментінің қызметкерлері байланыссыз алаяқтықтың алдын алуды белсенді жүргізуде. Криминалдық полиция басқармасының басшылығы онлайн брифингке қатысып, оның барысында пайдаланушыларға жеке ақпаратты таратпаудың маңыздылығы туралы ақпарат берді. За 8 месяцев у нас на территории нашей области 8 айда областта интернет алаяқтықтың 474 фактісі тіркелді. Қылмыскер біздің областта республика аумағында ғана емес, шетелде отыруы мүмкін. Тіркелген барлық интернет алаяқтықтың жалпы санының 188-інде күдіктілер Қазақстаннан тыс жерде болған. 286 жағдайда еліміздің басқа өңірлерінде отырып, ойларын іске асырған. Мұрат Жұмалиев атап өткендей, облыс тұрғындары арасында желілік алаяқтықтың ең көп таралған түрлері бұл хабарландыру сайттарындағы тауарларға тапсырыс беру, сондай-ақ банк қызметкері ретінде қоңырау шалу. Интернет кеңістігіне мониторинг жүргізу барысында 877 хабарландыру тексерілді. Оның 76-сы сайт әкімшілерінің көмегімен фейк хабарландыру ретінде бұғатталды. Сондай-ақ жыл басынан 88600-ден астам стационарлық телефонның абоненттеріне интернет желісіндегі алаяқтық туралы ескерту қоңырау шалынды. Сіз не есеп шотыңыздан ақша қаражатын біру шешіп атқан туралы хабарласса, сіз оны телефонды қойып, колл-центр орталығына және де 102 полиция бөліміне хабарласасыздар. Тәжірибе көрсеткендей, парольдарды, түбіртектерді ешкімге жібермеу керек. Терминалдардың чектерін жинамаған абзал. Өйткені оларда қылмыстық мақсатта қолдануға болатын мәліметтер бар. Қолма-қол ақшасыз есеп айырысудың дамуымен әр адам интернеттегі алаяқтыққа тап болуы мүмкін. Сондықтан айлакерлердің әдістері туралы білген жөн. Егер сіз желіде қылмыскерлердің құрбаны болсаңыз, дереу полицияға жүгініңіз. Аяулым Жолмұқанова полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Мадияр, енді өткен жылмен салыстырғанда осындай алаяқтық фактілері азайды ма, немесе көбейді ме, осы туралы айтып беріңізші. Былтыр жылмен салыстырғанда былтыр 294 факті тіркелген болатын, биылғы жыл енді 541 факті тіркелген болатын интернет алаяқтығын. Енді көбінесе алаяқтар бүтін контактсыз қолданылады, өйткені көбінесе азаматтар осы 541 фактінің 188-і ол біздің еліміздің тыс жерлерден жасалған. Ол басқа Ресей Федерациясында болады, Украинадан хабарласа алады. Енді азаматтарды алдағанда интернет арқылы басқа елдерден болады, тыс жерде Қазақстанда. Біздің аумағымызда өзі біздің Қазақстан облысы, өзі біздің республикамыздың бойында 286 факт тіркелген осы басқа қалалардан. Енді біздің қызметкерлер арнайы топ бар, криминалдық полиция басқармасында осыған интернет алаяқтығын алдын алу жұмыстарын жүргізу және осы қылмыстарды ашу арнайы ашатын бөлім бар. Сол бөлімнің қызметкерлері онда осы жұма сайын нелерге іссапарға жол істеп осындай қылмыстарды енді ашуда осы біздің облысымыздың аумағында. Жақын арада осы көрші елдес Ресей Федерациясымен кеңес өткізген болатын видеоконференция арқылы осы интернет алаяқтығы туралы олармен бірлесіп, енді келешекте қандай бірлесіп жұмыстарымызды келешекте атқару үшін біраз сұрақтар қойылып, енді олар өзің жақтан біздің қоян қолтық жұмыс істеу үшін біраз сұрақтар қойылды, енді келешекте енді осындай қылмыстарды енді Қазақстан Республикасының аумағында ашып және де басқа елдермен бірлесіп осындай жұмысты атқару үшін енді бір келісімге келеміз. Негізі бірлесіп атқарған дұрыс сияқты ғой. Өйткені Қазақстанға басқа жерден алыс жақын шетелдерден хабарласса, оны табу да оңайға түспейді ғой. Оңайға түспейді, олар әрине өте қиын. Мысалы, Қазақстан аумағында өз жасалған кезде ол әрбір, біздің қызметкерлер іссапарға барғанда олар қаншама уақыт кетеді оның бүкілін. Ол мысалы интернет алаяқтығын қылмысын ашусын, ол өзі әрбір есеп шоттарын бәрін дәлелдеп азаматтар, мысалы алаяқтар мысалы өз есеп шотына ақшаны аудармайды, олар басқа біреудің атына есеп шот ашады,
ол мысал ол басқа қалада болсын, біздің Петропавл қаласында жасалсын, ал енді қылмыскер мысал Алматы қаласында болсын, ал есеп шот кімнің атына жіберілген, басқа біреудің атына карточка ашып, ол азамат мысал Атырау, Ақтау қаласында болсын, олар біріншіден анда Алматыға барады, содан кейін анда оған енді өзіңіз білесіз біраз уақыт орындарын өзгертіп отырады дейсіз ғой. Орындарын өзгертеді. Енді орындарын өзгерткенде қалай? Мысалы оларға енді олардың енді карточкалары қолында болады. Мысалы Алматыда отырса да, ал енді ол жерге енді ол азамат кімнің атында карточка, ол басқа қалада болады. Енді әрбір енді оның бүкілін қылмысты істі істеу үшін ол дәлелдеу үшін ол бүкіл азаматтарды бәрін бір жерге жинау керек. Оған қанша уақыт кетеді десең, өзіңіз түсінесіз ғой енді. Ол арада басқа қылмыстар да жасалып қалады дейсіз ғой. Негізі, Мадияр, қарап тұрсаңыз, көбінесе осындай қылмыскерлердің алда барбауына қай жастағы адамдар түседі? Жас адамдар бар ма осының арасында? Себебі не деп ойлайсыз? Енді көбінесе 17 жастан бастап, енді біз 17 жастан 35 жасқа дейін көбінесе кісілер алданады. Ол енді қалай сізге осы аралықтың жастағы кісілері интернет арқылы енді көп жұмыстарын енді мана басында айтып өттім ғой, көбінесе азаматтар осы жастан анализ өткізген болатын біздің бөлімнің қызметкерлері. Олар енді осы жастан көбінесе интернет пространствода дейді, осы жерде өздеріне OLX, Колеса, KZ, сосын басқа да сайттарға кіріп өздеріне қандай арзан заттар сату үшін сондай кезде жүреді өздерін. Кез келген жерде сол алаяқтар отырады дейсіз ғой. Олар енді фейковый страница дейді, мысалы бір автобөлшек сататын да, мысалы келдісе, сондай сайттар ашып, сол сайттар арқылы енді азаматтар енді арзан баға аламыз деп көп сондай алданып қалады. Қызығып арзан баға болға сондайсыз ғой негізі. Ал енді Мадияр, осыған нақты мысалдар келтіре кете аласыз ба? Әрине, мысалы осы мамыр айында осы біздің бір неміз неден Шымкент қаласының азаматы 51 факті интернет алаяқтығы тіркелген болатын. Олар енді не туралы кредит. Енді кредит рәсімдеу біреудің атына дейсіз бе? Иә, біреудің атына. Мысалы, енді бұрын қазіргі кезде азаматтар енді ешкімге өзінің құжаттарын екі жақтан бұрын мысалы қалай түседі? Енді құжаттарды бір-біріне көбінесе жібере аламыз, иә, біз сізбен бірге. Мадияр, жібере қойыңызшы, иә, сіз мысалы мен сізге айтамын, маған жіберіңізші сіздің өзіңіздің құжатыңызды, мен сіздің атыңызға мысалы бір тексеріс өткізейін, иә, мысалы көбінесе. Или және де мынау нелерде болады ғой, инстаграмда сіз құжатыңызды жоғалттыңыз, көбінесе кейбіреулер алады да екі жағын суретке түседі де жібереді. Оны осындайды кешіріңіз Мадияр, хабарласып тұрған көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ма, мынау интернет алаяқтарынан қалай қорғануға болады? Мынау жас балаларымыз бар, телефондарының бәрінде интернет, солар алданып қалып жатса қалай қорғануға болады, сол жөнінде айтып кетсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Сұрағыңызға көп-көп рахмет. Әрине, сұрағыңыз өте дұрыс қойылған. Қазіргі кезде интернет алаяқтығын осы болдырмау үшін балаларыңыз өзіңізді интернет телефон арқылы инстаграм сайттарында мысалы OLX және де Колеса кезеттерде өздеріне бірдеңе заказ берерде осындай тапсырыс берген жағдайда оны мысалда бір басқа қаладан тауып алсаңыз өзіңізге ұнаған затты, енді таныстары болу керек, мысалы біреуді енді сұрап қарап көрініші, или және де видео арқылы звондап оның құжаттарын өзінің анау сатып атқан кісінің өзінің құжатын қарап және оның түр әлбетін қарап ол енді алдап кетпейтін кісінің ертең келешекке сізді алдап кетсе де сізде видео
видеосы болсын, мысалы, және де еттен іздейтін кісі болу көрек еттен. Үшінші кісін іздеме үшін, сіз кіммен сауда байланысқа шықтыңыз, қандай сауда жасадыңыз, келешекте алдық бөтсе, или өзінің орындамаған жағдайда, осы мысалы сіздің сөзінде тұрмаған жағдайда, еттен сол кісін табу үшін. Жақсы, рахмет. Мадияр, енді алдындағы үзіліп қаған әңгімемізді жалғастырсақ, құжат туралы. Құжатты кейбір кісілер айтып жатады ғой, екі жағын түсіріп жіберіңіз деп. Сондай жағдайда кімге сенеріңді білмейсің негізі. Құжат жіберу дұрыс емес па деп ойлаймын да өзім. Қазіргі кезде құжат жіберу деген, мысалы, көбінесе мынау неде микрозаймдық нелер бар ғой, кредиттер. Оларды алған кезде микрокредитті көбінесе ертен, мысалы, енді бізде бар ғой осындай фактілер тіркелген, мысалы, әріптестер бір-біріне алғады. Сосын сондай ақ туыстары, жолдастары, олардың қолдарында удостоверениесі вот, я ала салат, мысалы, мен алдым бір 200 мың теңге, я мен ертен жай төлей салам деп. Содан кейін уақыттар болмайды, ақшалар болмайды, олар төлемейді. Содан кейін 6 айдан кейін, мысалы, оларды іздейді. Содан кейін сізге хабарласып, мысалы келіп тұрмын ғой, сізге хабарласып, сондай микрокредиттік организациядан, мысалы, сіздің атыңызда сіз кредит алдыңыз, алдында сіз 6 ай бойы төлеген жоқсыз, сізге қазір пеня өсті, сіз төлеу керексіз, біз сізді сотқа береміз, орындамау үшін банктық деп хабарласады. Енді біз ондайды болдырмау үшін осы микрокредиттік организацияның нелерімен кездесіп, енді азаматтарды, мысалы, бұрын 6 айдың ішінде хабарласпайды олар. А қазіргі кезде бір жұманың ішінде ол төлемесе, бір жұманың ішінде алған несиесін оларға банктен бір жұмадан кейін хабарласа, сіздің атыңызға сіз кредит алдыңыз. Енді әрбір алған жерде, кредит алған жерде азаматтардың олар фотоға түсіреді ол жерде. Содан кейін енді көрсетеді ғой, неден кімнің атын алған, қандай есеп шотқа жіберген, оны енді ары қарай созбау үшін бізге қазіргі кезде оңай ондай қылмыстарды ашу болып жатыр. Иә, ізін суытпай ашу дейсіз ғой. Енді мына полиция ведомствосы, криминалдық полиция басқармасы осындай алаяқтық фактілерді болдырмау үшін, алдын алу үшін, жолын кесу үшін өз тараптарыңыздан қандай шараларды қолға алып жатырсыздар? Негізі нақты қандай шараны қолға алу керек? Енді аталған қылмыстық түрмен күрес маңызды рөлді енді халық арасында профилактика енді жұмыстарын жүргіздіміз. Мысалы, өткен жыл ішінде профилактика бойынша нақты жұмыс атқарылды. Мысалы, автобус даладарының аялдамаларында және де сауда үйлерінде, көп қабатты үйлерінде, лифттерінде, мынау қазір жаңа салып жатқан әрбір үйдің лифттерінде қандай лифт бар, ол жерде бейне билбордтар орнатылған жергілікті. Кешіріңіз, Мадияр, тағы бір көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Тыңдап тұрмыз. Егер алаяқтардың қолына түсіп қалсақ, оларды тезірек табуға болар ма екен? Рахмет, апа, сұрағыңызға. Интернет алаяқтығын түсіп қалсаңыз, бірден полицияға 102 нөміріне хабарласып, қандай жағдай болған туралы тез арада түсіндіріп айтып беру керек. Сіз ешкімді тыңдамай бірден полицияға хабарласу керексіз, 102 нөміріне. Енді осындай фактілерді полиция қызметкерлері тіркеп, тексеріс жұмыстарын бірден өткізеді. Бірден өткізіп, соның арқасында алаяқтар ұсталады дейсіз ғой. Енді, Мадияр, жаңа үзіліп қалған әңгімемізді жалғастырсақ. Содан мынау жаңа айттым ғой, үйлердің автобуста, билбордта, жергілікті телевидение арқылы ақпараттық материалдар орналастырады. Енді тағы да біздің полиция департаментімізде осы бөлім, айттым ғой, осындай бөлім бар. Олар мынау фейкті хабарламалар бар ғой, соның 1227 хабарламасын тексерген болатын, 91 фейктік ішінде ары қарай сайттарын әкімшілік арқылы жауып қойған, олардың болдырмау үшін. Мынау нелерде енді
тағы да мынау автовокзал, ЖД вокзал, мынау темір жолдарды, иә, анау LED экрандарында, сосын мынау біздің Петропавл қаласында, мынау кіреберісте, мынау дворец, балалар дворец школы, оқушылар сарайы, оқушылар сарайында LED экрандары арқылы мынау нелерді, ауруханалар мекемелерінде қай жерде LED экрандар бар, теледидар да бар, ол жерде азаматтардың алданбауы үшін арнайы бейне роликтер бар, болдырмау, алдын алу жұмыстары өткізілуде. Соған назар аударып отыру керек дейсіз ғой. Және де былтырғы жылы, былтырғы жыл емес, енді биылғы жылы, былтырғы жылы, ағымдағы жылы. Иә, ағымда былтырғы жылы, биылғы жылы арнайы мынау нелер бар ғой, топтар, мынау қандай топтар? Нелер, мынау бірлескен мынау нелер, волонтерлар, солардың қатысуымен мынау арнайы мынау үлкен супермаркет дүкендер бар ғой, азаматтар енді кешкі уақытта көбінесе жұмыстан кейін шығып атқанда сол жерде солармен бірлесе біздің қызметкерлер оларға арнайы түбіршілер беріп алдын алу, қандай алданбау үшін парақшалар беріп, иә, ондай болдырмау үшін алдын ала қандай, мысалы сізге звондаған жағдайда қандай, сіздің қандай әрекет жасауыңыз сондайды туралы абдырап қалмай дейсіз ғой. Жақсы, және де мынау Қазақтелеком арқылы мынау біздің арнайы филиалымыз бар ғой, солармен дирекциясымен келісіп, мысалы биылғы жылы 88 мың тұрғын арқылы стационарлық телефон арқылы интернет туралы аудиожазба жолданды көбінесе. Ал енді Мадияр, мына жасалып жатқан шаралар дейміз, алдын алып жатырмыз, қаншалықты алаяқтықтың алдын алып жатырсыздар, жолын кесіп жатырсыздар, енді осыдан қарап тұрсаңыз нәтижесі көрініп жатыр ма, қандай да бір жемісін беріп жатыр ма? Негізі әрине мынау мысалы біздің жасап жатқан, атқарып жатқан жұмыстарымыз енді көбінесе береді, көбінесе мынау азаматтар қазіргі кезде мынау кімдер мынау интернет, мынау инстаграм желісіне отыратын, сосын мынау әлеуметтік желіде отыратын, және де ауылды жерлерде қалада мынау учаскелік инспекторлармен бірлесе олар арқылы мынау түбірше таратамыз ғой. Осындай жағдайлар болғанда көбінесе азаматтар оларға звондаған жағдайда олар телефонын қойып полиция департаментіне 102 нөміріне звондайды да хабарлайды, маған жаңағыны звондады, сондай жағдай болды, мен сізге хабарласып тұрмын, тексеріңізші деп, содан кейін ол кісіге банкке звондатып, мана басында айттым ғой мен сізге, арнайы несіне телефон доверияларына звондап тексерісті, сенім телефоны сол жерден сразу звондап сразу тексергіземіз. Сонда нәтижелі болады. Нәтижелері бар, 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 көп бар. Ал енді бағдарламамыз мәресіне жетіп қалған екен, соңында осындай қаскөйлердің қармағына түспеу үшін қандай әрекет жасау керек, көрермендерге қандай ақыл кеңес беріп кетесіз? Енді осы бүгінгі бағдарламаны пайдалана отыра, осы біздің азаматтарына, қала тұрғындарына, ауылды тұрып жатқан жерге азаматтарымызға айта кететініміз, ешқашанда өзіңіздің жеке нөмірлеріңді бермей, мысалы да сізге хабарласқан жағдайда сіздер енді сақ болыңыздар. Мысалы үлкен кісілерді енді әрбір енді балалары бар, енді туған туысқандары бар, соларға хабарласып түсінбеген жағдайда аспай иә, біріншіден полиция бөліміне хабарласып осындай жағдай болып жатыр деп біріншіден соған айтамыз. Енді мысалы енді интернет арқылы бір өзіңізге зат сатып алған жағдайда оны енді тексеріп, манағыда айттым ғой, мана сұрақ қойылды, енді оны алып жатқан затыңызды тексеріп, туған туысқандарыңыз енді болмаған жағдайда видео, қазіргі кезде WhatsApp телефон арқылы әрбір азаматпен видео арқылы сөйлесе аласыздар.
мысалы қазір енді көбінесе кішкентай баладан үлкен кісіге дейін қазір енді видео бәрін пайдаланады ғой, иә, оны кексеріп, иә, өте кәрі адам болмаса енді ол енді кәрі адамдар енді ондайға бармайды ғой, енді оларды енді телефон арқылы алдай алады. Мысалы сіздің есепші отыңызда, пенсияңызда шешіп атқан жағдайда, енді сондай болдырмау үшін ол кісілерге айта кететіміз, енді бірден телефоныңызды қойып, банк қызметкері ешқашан олар звондамайды. Сіз не есепші отыңыздан ақша шешіліп атқан жағдайда, банктың ол өзінің құпиясы, банкский тайна дейді ғой, олар енді ешқашан олар хабарласпайды, олар ешқашан сұрамайды, сіздің нөміріңізді беріңіз бізге. Біз сізді болдырмаймыз, қазір сіздің енді сақ болуын сұраймыз енді азаматтарды. Негізі бірден полиция бөліміне хабарласқан дұрыс сияқты ғой. Дұрыс, иә. Ауыздықтау үшін, алдын алу үшін. Алдын алу үшін, иә. Мадияр Ермекұлы, осылай алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, халыққа маңызды дүниелерді жеткізгеніңіз үшін мен сізге алғысымды білдіремін. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілеймін. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыз осымен тамам. Бүгін студиямызда қонақта болған Мадияр Ермекұлы Харипов, Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаменті криминалдық полиция басқармасының бөлім бастығы полиция майоры болатын. Мен сіздерді келесі аптаға дейін сіздермен қоштасамын.